Уяла телефоннан и телефонға тегін қоңырау шалу мүмкін бе? Бұл орайда Қазақтелекомның әмбебап номер қызметін пайдалануға болады. Бұнмен қоса интернетті пайдалану мүмкіндігі тағы бар. Қазақтелеком бұдан өзге қандай жаңашылдықтар ұсынып отыр? Сұрақтың жауабын әріптесім Бану Ахметов әңгімелесін. Қазақтелеком акционерлік қоғамның ұсынып отырған жаңашылықтарының бірі әмбебап номер қызметі. Бүгінде технологияның дамыған шағында бір телефонда екі номердің барлығы жаңалық емес. Ал Қазақтелекомның ұсынып отырған жаңашылдығы ұялы мен үй телефон номерлері бір сим-картаға біріктірілген. Бұның тиімділігі ерекше. Ауан енді қалалық 6 таңбалы номерге кіріс қоңырауларды қабылдай алады. Күніне тегін 180 минут беріледі. Ыңғайына қарай әмбебап номер қызметінің үш тарифтік жоспарының бірін таңдай аласыз. Бұл жаңашылдықтың қолға алынғанына көп бола қоймаса да 200 петропавлдық осы қызметке қосылып үлгерген. Достаточно популярно. Бұл қызмет өткен жылдың желтоқсанынан бастап енгізілді. Жаңашылықтың қолға алынғанына көп болмаса да петропавлдықтар үшін танымал болып үлгерді. Екі номер біріктірілген сим-картада стандартты мобильді номер бар. Соңғы 6 цифр қалалық телефон номермен аяқталады. Бұл абоненттік төлемдерді арзандатады. Ол таңдалған тарифтік планға байланысты және кіріс-шығыс қоңырауларды тегін жасауға болады. Ендігі жаңашылдықтардың бірі жалпы қолданысқа арналған LTE қызметі, немесе оны 4G деп атайды. Бұл шектеусіз интернетті мобильді телефондарға пайдалануға мүмкіндік береді, және Wi-Fi арқылы да қолдануға болады. Бағдарламалық қамтамасыз етуді жалға беру бұл Қазақтелекомның ұсынып отырған тағы бір жаңашылдығы. Компаниямыздың әрбір клиенті жеке кабинетіндегі ID.KZ порталынан үйден шықпай-ақ лицензиялық бағдарламаларды пайдалана алады. Оның ішінде мәзірдегі қызметтерді басқаруды басып, жалға ұсынуды таңдау керек. Содан соң қажетті лицензиялық бағдарламаны тегін жүктей аласыз. Мәселен, антивирустық бағдарламалар, файлдық текстік редакторлар, ата-ана бақылау, сөздік тағы да басқалар. Қазақтелеком акционерлік қоғамы ұсынып отырған қызметтер әлдеқайда тиімді екендігін мұндағы мамандар да жасырмайды. Біз ұсынатын қызметтеріміздің түрлерін жетілдіруді жалғастырып жатырмыз. Алдағы уақытта ата-ана бақылауы қызметін ұсынбақпыз. Бұл балалардың интернетті пайдаланғанда өзге сайттарға кіруін шектеуге мүмкіндік береді. Осылайша жеткіншектердің қауіпсіздігін қамтамасыз ете алады. Сонымен қатар Қазақтелеком арқылы жасалынатын төлемдерді жеке кабинет арқылы да жасауға болады. Бану Ахметова, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна.